Черкес консулиымыз күн яхшы болсын, баалы радио тыңдаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі микрофонның алдында Алимат Матакаева. Баслаймыз бізде республикада деген радио беруімізді. Оқытушы, ел көрсетуші, ұста, олар қайсы адемнің яшауында да боладылар. Бұ сыйлы кеспіді сайлағанлардың санлары бізім арамызда да аз тұлар. Бұйылғы ел оқытушының елі де белгіленген, сол манеде білімлендіру тармақта түрленісілер. Оқытушының кеспісінің сырлары мектеп етекшідің сұраулары ақында білер мұратта, біз қонаққа Еркін Халық ауылының орта мектебінің етекшісі Мадина Джауғайтаровна Дюрменовады шақырғанбыз. Мадина Джауғайтаровна, мне айтвоздық, бұйылғы ел бізім құралымызда белгіленген, оқытушының елі, ел көрсетушының елі деп, сонымен байланыста бізім Ноғай районында алып қарағанда, сіз бұл Ноғай районынан келгесіз, қайдай түрленісілер болған, қайдай етімісілерге етіскестім, ярым елді оқу елін алып қарағанда? Мен айтайым, мұрымна ел, оқытушының елі, наставникнің елі деп белгіленген, ең икон манелі зат, о мектеплерде ремонт етілгені деп санайман. Міне сіз біле орсыз, Әділ Халық орта школын ремонт етілініп, бізім коллегалар яңғыртылған мектепке кіріп, сөйлі құлық өтеділер, оқушылар сүйініп барадылар. Міне бірек айдан Икон Халық ауылында сөйтіп ашылақ яңғыртылған мектеп. Ор бізде сөйлі, екінші сменде бізге келіп заниматься етеділер. Ем бек сағынады өздерін мектеплерін шал-шалт барып, яңыртылған ярасық мектепте құлық өткенлерін балалар да сағынадылар. Сондай, бұйыл, 24-ші елдің басынан, міне, Еркен Шахар орта школасын, ем Қызылтоғай орта школасында ремонт басланған. Бізім мектеп, Еркен Халық, ем Еркен Юрт мектеплері, олар 24-ші елға мұрат етілінеді ремонт етілмеге. Соладан себеп айтпа тиісілі, яңғыртылған мектепте яңылыша оқытып, білім беріп, тәрбие алып балаларды, етімсілер алып, соны етіп қолық өтпеге мұратларымыз бар. Міне сіздің мектебіңіз ақында алып қарағанда, Еркен Халық ауылының мектебі бұрынғы алдыңы ескі мектебі біріншілерінің бірісі, бірінші деп айтпа болақ бізім ертімізді. Қайда ремонт құлықлар керекті сізге? Не зат керекті? Затлар ауыстырылмаға, яңыртылмаға қарарланады? Аше, бізім мектеп, сіз тура айтасыз, бірінші мектеп Қарашай Шеркеш жерінде. Міне былтыр 145 ел болды мектебімізге, 1877 елді ашылған. Екінші школымыз Меканы сөйлеуде тұрады 1954 елді. Сөйлеуге яңы школ деп айтатанымыз 83 елді. Сон үшін ремонт керек, со ремонтты сақлап тұрамыз. Бір түрлен үстерді етік болып ойланамыз. Мына күнлерде, міне ұтайының ортасында бізім қыралымызда халқылар ара күн белгілене туған тілдердің, туған тілден оқытушым деген акция ұзат салуы Россиялық. Сонымен байланыста, міне сіздің мектебіңізді алып қаранда қайдай есетіліне туған тілді беруге, оқытушыларын кадрларымен қайдай сораулар туа мекен, бар мекен сонды сораулар қайдай етімсілерге етсесізді? Міне бізім мектептің оқытушысы Бадракова Фатима Султан Мұратовна, ол Ноғай район представлят етіп, белгілі конкурста сөйлі қатнасады. Оның әнте бір несі бар, проходит етпей керегі ашез. Біз ағырықты оны сағанамыз Фатима Султан Мұратовна етімсілері көп босын деп аше сол конкурста. О конкурс ең игі оқытушы ана тілінен деп. Сон үшін бізім мектепте ең икон манелі деп санаймын о сорауды Ноғай тілін. Не десен, бізден боля қарқалар дейінде, ор бізді кешірмесілер. Егер бізім поколение Ноғай тілді йойтсалар, сон үшін көп зат етпей керек. Көп зат етпей керек, мында құры мектептің құлығыты, оқытшылардың құлығыты, о
айел, атаналарда, үйде сөйлеп, ноғай тілін, ана тілін сақлап, енді болек арқаларға қалдырып, дейінде, сөйтіп, құлық өтпей керек. Сіз өзіңіз оқытушыдың елін сайлағаныңыз бірге секіл болады. Көп болмайдың етекшілей тағаныңыз мектепті сотым, онын алдында сіз өзіңіз аграр-технологиялық колледжінде құлық өткес. Сол мәнеде өзіңіздің яшау елыңыз ақында айтсаңыз екен, қайтып басланғанды мәне оқытушылық тармағында сіздің яшау елыңыз? Мен еркен халқылағы ұлынаман өзім мектепті құтылғаннан соң, 8 кластан соң, Черкескедегі орнасқан қалада, Черкес қаласында орнасқан педучилищеде оқыдым. Оннан соң Карачаевскеде оқыдым. Эмтеде оқыдым, юристке үш дипломым бар аше. Басында құлық өттім өзім мектемінде. Икон сау бол айтқым келеді, міне бұңы сіздің мұнда кегенге келістіріп айтайым, икон сау бол. Не десең, менде де оқытушылар болғаны, мына ел белгіленген айтып оздық біз уже. Оқытушының елі деп, наставниктің елі деп, мен ағы үріктен өзім наставниклерімге, өзім оқытушыларымға разылымды білдіргім келеді, сау бол айтқым келеді. О, мына бірінші етекшіміз Нұржан Батыровна. Мына көп еллар Галина Мусовнаның несімен, етекшісі әдінедің мектебіміздің құлық әттім, әші икон сау бол онаға, көп ұзатқа үріндім. Оннан соң Еркен Шахар поселағында орнасқан аграрно-технологический колледжіде құлық әттім. Икон сау бол айтқым келеді Азамат Ибрагимовичке де, не десең, көп ұзатқа онадан үріндім. Бір сұрауымға да яуап бермей қалмады, сон үшін икон сау бол. Алдыңғы оқытушылардың дережелері, сыйлары, иконеді, абырайлары иконеді, бұғын со сыйды абырайды мені сылап түріякшын. Балларға сонды бір сыйлы бол көрінікшін. Не сатет беректі бұғынғы оқытушыларға? Бұғын оқытушылар, мен айтайым, мені басқа икон қалаларда андай болып, кенімде ондай көремісте ауылда ойға йоқ. Оқытушы өзің манесін, өзің сыйын ойға йоқ деп білемен. Кенемде, әнте көтерек үшін со сыйды көп құлық өтілмей керек. Сөйлеу құралымызда со манелі неге көп сұрауға көп бірелер. Ес мане. Аше, мане, басын, түрлі нөсілердің бірісі, құры бес документ оқытушы нетпей керек. Саулай өзің күшін, өзің яның білімін балларға вермей керек. Нелерді қағытларды язбай дендей. О, бек аруызат деп білемен. Оннан басқа оқытушы өзі, егер оқытушын сыйы басы болмаса, то білімде болақты. Тербиялауды айтпаймын. Тербиялау құры болады өзі оқытушы, өзіне оқушы нетсе, сыйын білсе оқытушының, сыйын басын білсе. О заманда о тыңля оны, о заманда о айтқанын етек. Сөйтіп ойланамын. Алла шүкір сөйлеп бүгінгі күнде де сыйлы оқытушыларымыз бар. Бізде өзіңіздің коллектив ақында айтқан заманда, өзіңіздің коллективіңізді құлық өтті ана адамдар ақында айтқан заманда. Қадис сөздер мен оларды белгілеме ойлақсыз ба? Менің родной коллективім, әші, мен онда құлық өткемен, бірге құлық өткемен. Көп еллар құлық өткенлерде бар, сыйын басын тапқанлар. О, Мадина Назировна сөйлеуді өтеді. Нина Абдулкадыровна, Аминат Аюбовна, орға, орман бірге айтаманты құлғы өтіп, мұне коллективімізде бек өктемсейм мен, яс оқытушыларымызда бар. Олар мұне әнті оқуларында бітірге еғі әнті, но тек ару сөздер айтқым келеді. Не десең, олар мұне бірінші күннен алып, өздерінің шалысқыры кен көрістеділер, тыңлап біліп, мұне бізден өздерінің наставниклері бар. Сорды беркітіп салғамыз наставниклері бар. Ол Фатима Альбиевна, Лиля Хаджумаровна, Фатима Рахмедовна. Несо яс оқытушыларымыз оларға тыңлап, сордың білімін өздеріне келістіріліп, сетіп құлық етеділер.
бек разыма мен сөйлеу оларға. Енді де біз құлық бардырамыз, та да келгенде біз мектепке яңы яс оқытушылар. Яс оқытушылар ақында айтқан заманда, міне сөйлеугі заманда мектепті құтылған балалардың арасында педагогтың кеспісін сайламаға сүйгенердің саны қайда еді, бар мы сондайлар? Алдығына көре айтпаға тиісілі сөйле бар. Бар, не десең, міне бізде, біздің мектептен де екі қызалақ педучилищеге түсті, міне сөйле сонда оқиылар, оқытушының кеспесін аляғы үшін. Айтпа тиісілі алдын біраз, міне сіз айтып оздыңыз, сыйы басы төменленген бор еді. Аше, мында көп несі бар. Но міне сөйлеугі заманға, сөйле біраз аруяқа түрленеді аше, аруяқа түрленеді түрлемен. Мектеп ақында айтқанда, мектепте тұратан сұраулар ақында айтқанда, әлбетте экзаменер ақында айтпай болмаймыз. Алдыда келеатрлар, міне 11-9 класслардың балалары, оқушылары, ертең бір суын экзаменер берекілер, сөйле әзірленеділер. Ол икон қорқынышы ем ата-анаға, ем балаларға, қайдай әлдеді, қайдай түрленісілер сақлайды бізім оқушыларымызды алдыда. Аше, біздің мектеп озған елда, оқу елында пункт проведения экзамена еді. Аше, 9-шы класта балалар, 9-шы класты құтылатан балалар, олар ОГЭ-ді сдавать етілдер аше. Бұйылғы бізде сөйле екі класымыз бар. Екі класын оқытушылар орнын сайлаған дерсілермен нетіп, соларға ярдам етіп, аше. Ата-аналар манда сөйлейміз. Не десең, бала қорқпа керек ту. Қорқпаса, білімін о көрсетіп білер деп білеміз. Сон үшін психологлар, психологта құлық өтеді, класс етекшілерде құлық өтеді, родителердің, ата-аналардың собраниялары етілінеді. Сон үшін сондай құлық етілінеді. Міне патриотлық тәрбиелеу уақытында да біраз сөйлеуім келеді, неге десең соңғы замандарда салой қыралымызда соға ес беріледі, аталықты сүйуге, туған елді сүйуге дегендей. Міне тектінеулерде ұтайы көтере сондай амаламаларға бай болды, районда қадай кешіліктер озғарылды, да зат көрсеттіңіз сіз, қадай тамамларға жеттіңіз да. Аше, бек көп түрленісілер бар ояқтан. Аше, міне сіз білесіз, ар жұма дүйсенбі күн линейкадан басланады, класслар тізіліп, гимнді ерлап, байрақты торжестволы амалма етілініп, көтеріліп, кірістіледі. Оны кірістпеге ең ару оқыған, конкурсларда, сынасларда қатынасқан еңушілер болғанлар, со оқушылар кірістеділер. Ондан соң бірінші дереске барадылар. Бірінші дерес разговоры о важном деп, әне со манелі сөйлесулер, бек керек зат, не десең бізім құралымыздың ақыннан, оның тарихы ақыннан, оның маданияты ақыннан, белгілі әдемлерін ақыннан хабар барады со дересте. Ем оқытушылар бек яратадылар. Бар материалар беріледі, оқушылар да яратадылар, оқытушыларға да бек ару болады. Міне патриотлық құлық, міне на айда, аше на ай, бек көп манелі нелер озды, міне бізім кешіліклер озды, аше міне бізім мектепте, құры бізім мектепте, о Анука парни деген сынаслар, 9-шы класының яслары еттілер. Оннан басқа Сталинградская битва, сіз білесіз, 80 ел екінші ұтайында, 80 ел толады Оманелі бек неге битвасы аше. Онаға театралының постановкалар ман неттілер, көрсеттілер аше. Міне түнегін Адыр халқы школында болды, бек қызықлы болып, бек не болып, веселый старты 5-6 классларда біздің команда 2-ші орында алды, бек сүйінділер. Аше, енте, міне, смотр строй песни, ода Адыр халқы школында озды, 3-ші орында алдылар біздің команда. В общем, онды көп мероприятелер болдылар. Міне, ертен со айдың тамамы соғыляқ, балалар ару қатынасқан, со неде грамоталар мы соғыланияқлар аше.
көрсетекілер, сыйлақсыз балаларды. Ашы, сыйлақсыз. Мадина Джоғайтаровна, тыс дерістер ақында айтқан заманда, мен білемін, сізде де біргесек тыс дерістер барадылар, шатраш ойны болсын, басқа затлары болсын, сөйле.русты деп көпірді ашылады. Сонман әлдер қайдайды? Қайдай сізде балаларыңызды, оқушыларыңызды амалары барды, дерістерден басқа он тысында өзлерін білімлерін өстірме, қызық сынуларыман бірге құлық өтпеге? Мне шатраш неде, онлаған еллар бізде школда, біз мектепте бар. Жәнібек Хусинович Карасов, белгілі әдем білесіз. Мне көп еллар мекан еді. О, мне обычный класта неде танеді. Бұйыл біз онаға ару шарлақлы икон кабинет еттік. Бек сүйінеді өзі, әшені сонда, ну музей деп айтпау олақ. Музей давай павуляк, не десин саулай мне со онлаган йылдын ішінде қайдай нелерге тиісліп онларды. Сон саулай тызып, ярасықландырып, көтере бек арусу кабинетте мне на оқу йылында Нивына Мысықтан команда келіп ойнады бізім балларман. Мне бізім Ноғай районынан келіп ойнайдылар. Сон үшін енді икон етімсілер сағынамыз, біз со неміз шатраш ойын феріс. Деп аталған кружогым. Енді мне тура айттыңыз, точка роста деп бар бізде кабинетлер. Онда да түрлі лобзик пен нетпеге сүйген ясларға. Ондан басқа, мне яң оқытушы деп оздымды, мен яс оқытушы деп. Қайдай ару етіп, видео бергулер етелер. Мне балар өзлері нетіп. Материалдарды готовить етіп, өзлері курс етіп, запис етіп. Сондай түрлі нелер болады ше. Сау болыңыз, біз сізге қонаққа барма керек, біздің сәлеміз атылар айтып шақырамыз. Мадина Жауғайтаровна, етімізлер сағынамыз, келе атырған мына сол ел оқытушының елімен барды оқытушыларда құтылаймыз, сізді құтылаймыз. Сау болыңыз бұғын келгеніңізге. Бұл бізде қонақта Еркен Халқауының етекшісі Мадина Жауғайтаровна Дюрменова.
Байлы радио тыңлаушылар, сіз тыңладыңыз «Бізде республикада» деген беруімізді. Оны сізге де әзірлегендер звукорежиссер Ансар Кубанов ем журналист Алимат Матакаева. Мен болсам сізбен аманласамын. Яхшылық паңалыңыз.